Ассаламу алейкум. Социалдық тармақлар арқылы пұқаралардың келіп түскен сұрауларға жауап беру дауам етеді. Сұрау. Салық аудитін өткізу тәртібі хақында түсінік берсеңіз. Жауап. 2020 жыл 30 июнь күні Өзбекстан Республикасы мемлекеттік салық комитетінің салық аудитін өткізу хақындағы режимді тасдиқтау бойынша қарар қабыл етілді. Қарар салық кодексіне мұғапық салық аудитін өткізу тәртібін белгілейді. Салық аудиті салық орган тарапынан салық төлеушінің белгілі дәуір дауында салықлар һәм жиымдардың есептену һәм төленуінің дұрыстығын анықлау мақсатында олардың финанс, бухгалтерия, статистика, банк һәм басқа құжаттарын үйрену һәм салыстыру жолдары арқылы өткеріледі. Салық аудиті төмендегі салық төлеушілерге қарата өткерілуі мүмкін. Біріншіден, салық органында қауіпті анализдеу бойынша автоматтастырылған система арқылы анықланған һәм жоғары дәрежедегі тәуекелшілік топтарына кіруші салық төлеушілерге. Екіншіден, камералы салық үйрену өткеру нәтижесі бойынша салық органының талапнамасына мұғапық, есабатлары ұсынылмаған, яғни анықланған парықлар бойынша тикарлар келтірілмеген, яғни жетерлі дәрежеде келтірілмеген салық төлеушілерге қозғатылған жинаят ісі бойынша шеңберіндегі салық төлеушілерге ықтияри рәуіште сапластырылып отырған салық төлеушілерге һәмде үйрену нәтижесі бойынша жаңадан халатылар анықланған салық төлеушілердің іскерліктеріне қарата өткерілуі мүмкін. Ұтыбарларыңыз үшін рахмет.